Hello friends. Достар, біз алдыңғы сабақта A, N, Z артикльдері туралы көп мәлімет алған болатынбыз. Енді бүгін zero артикл жайлы толық мәлімет берем. Zero артикл бұл артикльдерді қолданбайтын сөйлемдер. Яғни артикльдерді қолданбайтын жағдайлар. Енді қандай жағдайларда артикл қолданбайды екенбіз? Ең бірінші, құрлықтар, елдер, қала атауларының алдында ешқандай артикл қолданылмайды. Мысалы, Африка, Asia, Америка, Казахстан, Өзбекистан, Russian, Астана, Алматы. Яғни бұлдар құрлықтар, елдер, қала атаулары, бұлардың алдында Z немесе деген ешқандай артикл қолданылмайды. Екінші, ғылым атауларының алдында. Мысалы, mathematics, chemistry, biology, astronomy. Яғни бұл ғылым атауларының алдында да ешқандай артикл қолданылмайды. Келесі, зат есімнен кейін сан есім тұрса. Мысалға, bus 77, school 124, room 24. Яғни зат есімнен кейін сан есім тұрғандықтан қолданылмайды. Келесі, мейрам, апта күндері, ай атауларының алдында ешқандай артикл қолданылмайды. Мысалға, Christmas, Monday, Sunday, January, February. Адам аттарының алдына ешқандай артикл қолданылмайды. Бірақ, егер жанұя толық аталса, оның алдына белгілі артикл қоямыз. Мысалға, This is my wife, Айдана. Мынау менің әйелім, Айдана. Бұл жерде Айдананың алдына артикл қойылмайды, себебі ол адамның аты. Ал егер отбасыны толық айтатын болсақ, мысалға, Simpsons. Симпсондар отбасы. Бұл жерде толық отбасын айтып тұрғандықтан алдына Z артиклі қойылып тұр. Келесі, зат есімдер туралы жалпылама айтқанда артикл қолданылмайды. Мысалға, I prefer to read interesting books. Мен қызықты кітаптар оқығанды қалаймын. Бұл жерде кітаптар деп жалпылама айтылып тұр, сондықтан да артикл қолданылмайды. I never have pens when I need them. Менде өмірі қаламсап керек кезде табылмай қалады. Бұл кезде pens жалпылама айтып тұр, және де көпше түрде айтып тұр. Нақты қандай қалам екенін айтып тұрған жоқ. Сондықтан да артикл қолданылмай тұр. Достар, сіздерге жалпы артикльдер жайлы сабағымыз ұнады деген ойдамын. Сау болыңыздар. Goodbye.